сәлеметсіздер ме әріптестер? Мен Жакуда Гүлсезім Нұрболқызы, нөмірі 7-ші Хромтау мектеп гимназиясының география пән мұғалімі, педагогика ғылымдарының магистрі, педагог-модератор, еңбек өтілім 5 жыл. Сіздердің назарларыңызға мұғалімнің зерттеушілік қызметі, ғылыми мақала жазу әдістемесі тақырыбындағы дәріс ұсынамын. Ғылыми мақала бұл ғылыми зерттеу әдістерін пайдалана отырып жасалған зерттеу жұмысының негізгі зерттеу қорытындылары көрініс тапқан жұмыс. Ғылыми мақала жазудың мақсаты зерттеу жұмысы барысында алынған қорытындыларды апробациядан өткізу мен іс тәжірибе алмасу. Ғылыми мақаланың ғылыми теориялық, ғылыми зерттеушілік, шолу мақаласы, ғылыми публицистикалық, аналитикалық, ғылыми практикалық секілді түрлері бар. Ғылыми мақаланың құрылымына тоқталатын болсақ, ғылыми мақала тақырыптан, авторлар туралы ақпараттан, аннотация, кіл сөздерден тұрады және кіріспе бөлім, әдістер, нәтижелер, пікірталасты қамтыған негізгі бөлімнен, қорытынды бөлімнен, пайдаланған әдебиеттер тізімінен құралады. Ғылыми мақаланың тақырыбы мақалада қозғалатын тақырыптың жинақы атауы. Авторлар туралы ақпаратта авторлардың аты жөні, қызмет ететін ұйым атауы, елді мекен атауы, электрондық мекенжайы көрсетіледі. Қосымша ақпарат ретінде ғылыми атақ дәрежесі мен байланыс телефондары көрсетілуі мүмкін. Аннотация 150 немесе 250 сөз аралығында жазылады. Онда мақаланың өзектілігі, зерттеу мақсаты, зерттеу әдістері, зерттеудің нәтижелері мен негізгі қорытындылар туралы қысқаша ақпарат қамтылады. Аннотация зерттеу жұмысының қысқа мазмұны болып табылады. Ондағы ойды анық жеткізу үшін зерттеу жұмысына қарастырылған, зерттелген, ұсынылған, сараланған, тексерілген деген сөз тіркестерін пайдалану ұсынылады. Кілт сөздер 8-10 сөз немесе сөз тіркестері. Кілт сөздер зерттеу нысаны мен нәтижелерін тақырыбының спецификасын көрсетеді. Жалпы мақаланың мәтіні негізгі 3 бөлімнен құралады. Ол кіріспе, негізгі бөлім және қорытынды бөлім. Кіріспе бөлімде мақаланың өзектілігі, дәл қазіргі уақытта қарастырылып отырған мәселен шешудегі маңызы мен жаңалығы, осыған дейін қарастырылған жұмыстардан айырмашылығы сөз етіледі. Негізгі бөлімде зерттеу барысында пайдаланған әдістер, зерттеудің қорытындылары келтірілген графиктер, сызбалар, суреттер, зерттеу нәтижелерін талдамалар, ұсынымдылар көрсетіледі. Қорытынды бөлімде зерттеу нәтижелерін ары қарай пайдалану мүмкіндіктерін көрсете отырып, зерттеу нәтижелерінің негізгі қорытындысы жасалынады. Қорытынды бөлімнен кейін пайдаланған әдебиеттер тізімі ұсынылады. Пайдаланған әдебиеттер тізімі цитаталау негізінде жасалынады. Цитаталаудың келесі түрлері бар. Бірінші кезекте тікелей цитаталау. Яғни, автор өзінің мақаласында өзге автордың мәтінінен үзінді келтіреді және оны тырнақшаға алып көрсетеді. Келесі парафраз. Парафраз бір немесе бірнеше автордың жұмыстарына сілтеме бере отырып, қысқаша мазмұндама жасау. Одан басқа екінші ретті мәлімет көздері арқылы цитаталау жасалынады. Екінші ретті мәлімет көздері арқылы цитаталау алғашқы мәлімет көзі жоғалған немесе аудару мүмкіндігі жоқ күрделі тілде жазылған болса, өзге тұлғалардың естеліктері негізінде жазылған жағдайда орын алуы мүмкін. Мұнан басқа автор өзіндік цитаталау немесе өзара цитаталауды пайдаланса болады. Өзіндік цитаталау бұл автордың алдыңғы өзінің жұмыстарына сілтеме жасау болса, өзара цитаталау ол өз әріптестерінің жұмыстарына сілтеме жасау болып табылады. Келесі кезекте ғылыми мақала жазудағы бірнеше пайдалы кеңестермен бөлісе кетсем. Тақырыбы байланысқан бұрын жазылған мақалаларыңыз болса, міндетті түрде сілтеме жасауды ұмытпаңыз. Интернет желісінен немесе өзге авторлардың суреттерін немесе сурет бөліктерін пайдаланбаңыз. Бұл өз кезегінде сіздің түп нұсқалық пайызыңызды түсіреді. Терминдердің аудармасына баса назар аударған жөн. Зерттеу нәтижесінде алынған мәліметтерді тіркеп отырыңыз. Қажет жағдайда суретке түсіруді ұмытпаңыз. Пайдаланған диаграммалар мен графиктердің негіздемелері болу қажет. Ғылыми жазу стилі өзінің тұйығымен ерекшеленеді. Мәтін көлемі синонимдер емес, тақырыптар бойынша термин мен сөз тіркестерінің қайталау есебінен толықтырылады. Ғылыми мақала жазу барысында ауызекі сөйлеу стилін қолданбаған жөн. Ғылыми жазу стилі ақпараттың ауқымдылығымен ерекшеленеді. Мәтін түсінікті әрі бір ізді болу үшін біріншіден, екіншіден, сонымен қатар, қорытындылай келе, осылайша, сол себепті секілді сөз тіркестерін пайдаланған жөн. Келесі кезекте мақала жазу барысында сіздерге қол жетімді ақпараттық ресурстармен бөлісе кетсем.
Мақала жазу барысында цитаталы мүмкіндік бар ақпарат көздерін іздеу мақсатында келесі қолжетімді іздеу жүйелерін пайдалана аласыз. Бірінші кезекте бұл Google Scholar немесе Google Академия. Google Академия бұл ғылыми басылымдарды іздеуге арналған бірыңғай іздеу жүйесі. Зерттеу тақырыбына қатысты кілт сөздер арқылы сіздер өзіңізге қажетті ғылыми басылымдар, мақалалар, әдебиет көздерін таба аласыздар. Келесі кезекте Scopus базасы. Scopus базасы бұл рецензияланған ғылыми әдебиеттерді қамтитын бірыңғай библиографиялық және реферативтік ақпараттық база. Scopus базасының ерекшелігі, сіз бұл жерде білім саласын таңдай отырып, процентиль деңгейі көрсетілген ғылыми мақалаларды таба аласыз және өзіңіздің жұмысыңызда цитаталау арқылы бұл мақалаларды кірістіре аласыз. Сонымен қатар, зерттеу барысында ең көп пайдаланатын әдістердің бірі ол сауалнама. Осы сауалнама алуды жеңілдету және оның нәтижесін өңдеуді тездету мақсатында сіздер Google форманы пайдалансаңыз болады. Google формасында сіздер жаңа форманы жасақтай отырып, өзіңіздің сауалнаманың сұрақтарын және мүмкін болатын жауаптарды енгізесіз. Және сілтемені тарату арқылы респонденттердің жауабын және көре аласыз, сонымен қатар олардың нәтижесін өңдей аласыз. Келесі кезекте географ мамандары үшін ғылыми мақала жазу барысында қарапайым диаграммалар, карталар, таблицаларды өңдеу және жасау, оны мақалаға енгізу мақсатында онлайн сервис DataWrapper сайтын пайдалану жолдарын көрсетсем. DataWrapper сайтында сіздер хараплет картасын, символдар картасын, карта локаторларды жасай аласыз. Ол үшін Excel форматта ақпаратты енгізе отырып, оны өңдеу арқылы дайын шаблондарды пайдаланып, өзіңіздің қажетті картаңызды жасап шығарсаңыз болады. DataWrapper сайтының тағы бір ерекшелігі, сіз бұл жерде салыстырмалы түрде графиктер мен диаграммаларды жасап шығара аласыздар. Экранда сіздерге осы сайтта жасылған салыстырмалы диаграмманың нұсқасы келтірілген. Жалпы мұғалімнің ғылыми зерттеу қызметі бұл педагогикалық шығармашылыққа, бастамашылдыққа, қолда бар тәжірибеге, ақпараттық коммуникациялық құралды қолдануға және үнемі өзгеріп отыратын жағдайларда бағдарлар білуге негізделген кәсібилікті сәтті дамыту мүмкіндігі. Жан-жақты дамыған құзыретті жеке тұлға ретінде қалыптаса білген педагог қана балалардың бойында осы қабілеттерді көріп, байқап қана қоймай, оларды тұлға болып қалыптасуына жол ашады. Назар ауып тыңдарғандарыңызға рахмет. Сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін.